Қазақстан халықтарының тілдері мерекесіне академия ұжымы тыңғылықты дайындалғанын бірден байқауға болады. Фармацевтикалық академияның өнерпаздары сахнаның көркін ашты. Оларға деген көрермен ықыласы да керемет. Қазір өзіңіз тамашалап отырған концерттік бағдарламаның барлығын бірінші курс студенттері дайындады. Бұл іс-шарамыз дәстүрлі түрде өтеді. Ағаш қатысып отырған бірінші курс студенттердің алған әсері де көп деп ойлаймыз. Қоғамдық денсаулық сақтау кафедрасының бірінші курс студенті Әлібек Манап осы іс-шараға қатысуға өзі ниет білдіріпті. Студент тіл мерекесі еліміздегі бар азаматтардың бірлігі мен туыстығын дәріптеген достық мерекесі деп есептейді. Осы іс-шара болады деп айтқанда өзім қуанып, яғни осы іс-шараға мен өзім келіп, мен қатысайыншы деп өтініш білдірген едім. Және де осы бұндай үлкен іс-шараға әр жыл қатысам деген ниеттемін. Жалпы мысал алатын болсақ, біздің универде өте басқа ұлыстар тұрады, қазақтан басқа орыс, өзбек, түріктермен. Жалпы алғанда өзіміздің ара қатынасымыз өте жақсы, бір-бірімізбен күнде амандасып, тілдесіп, күліп ойнап жүреміз. Жүрек ана, мен өзіңнен жаралдым, саған сайын саулығымды тілеймін. Академияның сахнасынан түрлі тілде ән шырқалды. Бірлігі жарасқан елде өмір сүріп жатқан этностардың биі Қазақстандағы этностардың биі паш етілді. Өзге тілдің бәрін біліп, өз тілін құрметіндер ана тілдің абыройын асқақтатты.